Бұл бүгінгі біздің алғашқы жобамыз өте жақсы деңгейде өтті. Жалпы қала көлеміндегі, қала бойынша полиция басқармасының жаңағы учаскелік басқарманың азаматтарымен бірге болған сұхбатымыз, бүгінгі тренингіміз өте жақсы болды. Бұл арман қарай жалғасады деген ойдамыз. Жалпы келген азаматтар өте тез қабылдады, түсінігі жоғары. Өйткені мемлекеттік қызметкер және полиция қызметкері болғандықтан біздің айтқан әрбір тренингімізді олар бір тапсырма ретінде қабылдап, бір күнде қалыптастырмақшы. Бұл идея бір күнде қалыптаспайды, бір күнде халықты түзету оңай емес. Сондықтан ол бара-бара ақырын-ақырын іске асатын дүние. Келешекте біз бұны қол жеткіземіз деген ойдамыз. Қол жетеді. Өйткені бастысы бізді қызметкерлеріміз біздің идеямызды түсінгеніне өте қуаныштымыз. Және біз бұл жолда меморандум жасастық. Жалпы ішкі саясат департаментімен, білім бөлім басшыларымен, тағы да жеке меншік жаңағы біздің Сенмен болашақ сияқты жеке кәсіподақ одақтарымен бірге біз меморандум жасастық. Енді осы меморандум арқылы біз ары қарай көмектесеміз, бірге жұмыс істейміз деген ниетіміз бар. Данный тренинг, я считаю, что он очень необходим для взаимодействия, в частности, нашего кризисного центра и уполномоченных органов, поэтому для выработки алгоритма действий со стороны участковых, с нашей стороны, со стороны образования, со стороны здравоохранения. Поэтому я очень благодарна за приглашение. И я считаю, что это очень нужный, востребованный тренинг. Механизм работы, где дает сигнал. Рахмет.